әлем елдерінде орман өрті су тасқыны аномальды ауа райы жиі келетін болды грекия германия италия түркиядағы орман өрттерінен кейін жаһандық жылыну қайта қызу талқылана бастады сарапшылар бұған климаттық өзгерістер себеп деп отыр ал экологтар шұғыл шаралар қабылдауға қажеттеген деген алға тартады толығырақ келесі материалда осы аптада германияда аномальды ауа райы келді. тіркелді жаз ортасында бавариядағы альп тауында қалың қар жауды ал германияның солтүстігінде аптап ыстықтан орманды алқаптар жатыр оның үстіне су тасқынынан ағаш қабығын кеміргіш қоңыз көбейіп талдарды отауға кіріскен зиянкестер градс ұлттық паркінде орманның үштен екісін жойып жіберді парктегі орманды әлі де сақтап қалуға болады деп ойлаймын бірақ жағдай барған сайын қиындап барады талдардың көбі қурап кетті бұрын көктемде жаңбыр жиі жауушы еді қазір сиреп кетті бізді осы қатты алаңдатады климаттық өзгерістерден ормандар ғана емес өзен көлдер де зардап шегіп жатыр германиядағы кемелер жүретін ең ірі өзен рейн тартылып таязданды елде өзендер мен жүк тасымалдаудың сексен пайызы осы өзенге тиесілі болған ахуал табиғатты қорғаушылармен бірге кәсіпкерлерді де алаңдатып отыр Also, rain, natürlich... біздің компания рейн өзеніне тәуелді өйткені кәсібімізге қажетті шикізаттың көп бөлігін осы өзен арқылы тасымалдаймыз Темір жол сияқты басқа көлік түріне ауысы өте қиын германия жасыл энергетикаға ден қойып жатыр мемлекет алдағы 10 жылда ауаға көмірқышқыл газын шығаруды мүлдем тоқтатуды көздеп отыр 2030 жылға таман парникті газда 65, ал 2040 жылы 88 пайызға қысқартуды мақсат етеді дәурен ақашылы шолпан найманбаева милослав лавриновский хабар 24 германия